Алматыда Жаңаөзен қанды қырғынға 10 жыл деп аталған жаңа деректі фильм көрсетілді. 2011 жылы желтоқсанда алаңдағы ереуілге қатысқан, полиция оғынан жараланған, жақынын жоғалтқан адамдар оқиғаның қалай болғанын баяндайды. Біреуінің көкірегіне деген сол жерде жан тапсырды ол кісі. Жас кісі емес қой, жас жігіт қой қарағасы. Сол жерде ол өлді. Мұртқа басым өзі есіктің ашқанға адамдар этаж болып жатыр. Толып кеткен. Енді оның ішін санау мүмкін емес. Кемінде 60-70 адам жатыр. Өлді. Фильм 10 шақты адамның әңгімесіне құрылған. Жинақталғанда Жаңаөзен оқиғасының жалпы картинасы көрінеді. Мұнайшылар жетай ереуілде тұрған алаңда билік мерекелік концерт ұйымдастырып, ұлттың ашуына тиіп, арандатты деген айыптау бұл фильмде де айтылады. Осындай даталарға орайластырып, біз сол кезде қандай ереуіл болғандығын, мына биліктің қандай жауыздыққа барғандығын, қалай азаптағанын, қалай ұрып соққанын, қалай қинағанын барлығын көрсетуіміз керек, соны халыққа жеткізуіміз керек деген оймен осы фильмді біз дайындадық. Көрсетілімге келген адамдар қасіретті оқиға жайлы ел білуі керек, ол үшін осындай туындылар көбірек жасалуы қажет деген пікір айтты. Олардың бірі Жаңаөзен оқиғасы жайлы көркем шығарма, Қоңыз романын жазған жазушы Рысбек Дәбей. Алаңдарға шықты, қабан ет маңдай терін даулады. Бірақ аяқ осында үлкен трагедиямен аяқтады. Айдын күннің аманда қолында көк төмірдің сынығы жоқ қалыпты, автоматпен қырып тастады. Енді не дейміз енді, осы дүниелердің бәрі ашылу керек, жазылу керек. Фильм алдағы уақытта орыс, ағылшын тіліне аударылмақ. 11 желтоқсанда интернетке жүктеледі. Айта кету керек, автор әуелде алғашқы көрсетілім ертең Астана қонақ үйінің мәжіліс залында өтетінін хабарлаған. Бірақ кейін қонақ үй ковидтің жаңа штамының Ресейде анықталуына байланысты бас тартқан. Соған байланысты қазір біз уже өткізе алмаймыз да, өйткені төменде қазір не жасап жатыр уже. Кит палата. Қонақ үй өкілі мәжіліс залын орталық клиникалық аурухананың бөлімшесі ретінде даярланып жатқанын көрсетті. Жанболат Мамай басқа да мекемелердің зал ұсынудан бас тартқанын айтып, мұның бәрібір саяси астары бар деп есептейді. 2011 жылғы Жаңаөзен оқиғасында ресми есепте 17 адам қаза тауып, 100 шақты адам жараланған. 40 шақты мұнайшы, 5-6 полицей істі болып, жергілікті лауазымды тұлғалар қызметінен кеткен. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.